Шымкенттік оқушылар армияға барды. Жоқ, әскери борышын өтеу үшін емес, армия жұмысымен танысу үшін. Жастарды әскери патриоттық тәрбиелеу аясында механикаландырылған бригада аумағында Аманат партиясының жастар рухы жастар қанатының бастамасымен ашық есік күні патриоттық акциясы өтті. Қаланың алты жалпы білім беру мекемесінен 120-ға жуық оқушы армия өмірін іштен көруге келді. Әскери бөлімнің трибунасынан қатысушыларды бригада басшылығы, қарулы күштер ардагерлері, республикалық қоғамдық бірлестік қалалық филиалының төрағасы отставкадағы полковник Серікбай Оңбаев және Ауған соғысы ардагерлері мен мүгедектері кеңесінің төрағасы Серғали Ырысбеков қарсы алды. Бейбіт өмірін қамтамасыз етуге құрылған әскери бөлім. Бұл жерге президенттің өзі келіп командирге әскери туды табыс еткен еді. Міне, бұл өзінің алға қойған барлық мақсаттарын бұл әскери бөлім орындап жатыр. Олар осы әскери бөлімдегі қызметтің барлық ерекшеліктері туралы айтып, оның құрылу тарихына, жетістіктері мен сарбаздардың қызметіне тоқталды. Саптық алаңдағы әңгімеден кейін оқушыларға әскерде қолданылатын техниканың, қару-жарақтың және киім нысандарының арнайы жабдықтар мен инженерлік құралдардың негізгі үлгілері ұсынылды. Оқушылар үшін бөлім аумағындағы жататын үй-жайлар, оқу сыныптары, жаттығу және демалыс бөлмелеріне экскурсия өткізілді. Экскурсия жақсы өтіп жатыр. Осы келешекте мен де өзім әскери мамандықпен кетемін деп ойлап отырмын. Себебі осы бүгінгі экскурсияда көрсеткен көптеген қару-жарақ, көптеген автомат, танкілерге көріп, мен осы Бауыржан Омышлы деген аталарымыз есіме түсіп кетті. Өте күшті әсер алып отырмын, күш-қуат, яғни өзімді мақтан сезініп отырмын. Осы жерде бәрі қатынады. Кәдімгідей военный жерге келгендей болып отырмын. Осы жердегі әскери ағайлардың өздері бізге жақсы көрсетіп, бәрін түсіндіріп жатыр. Маған өте қаттанып жатыр. Болашақта қыз бола тұра осындай әскери саланың тізгінін ұстасам деген ойдамын. Сонымен қатар әскери қызметшілер келісім шарт бойынша қызметтің ерекшеліктеріне және әскери оқу орындарына түсу және оқу ережелеріне қызығушылық танытқан жоғары сынып оқушыларының сұрақтарына жауап берді. Олар қабылдау ережелері, ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижелеріне қойылатын талаптар, дене дайындығы және денсаулық жағдайы туралы толық ақпарат алды. Лаура Сарман, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.